шығыс қазақстанда азық түліктің негізсіз қымбаттауы тыйылмай тұр бағаны тұрақтандыру бойынша жұмыс істеп жүрген мобильді топ осындай 500 деректі анықтады әсіресе үй жанындағы дүкендер нан сүт ұн қант сынды күнделікті тұтынатын тауарлардың бағасын көтеріп жіберген ал негізінен бұл тауарларға 15 ден жоғары қосылмау тиіс бағаны қолдап шарттатып отырған дүкендер иелеріне 220 000 теңге көлемінде айыппұл салынады